Шымкенттік онкологтар Санкт-Петербургтан келген дәрігерлермен бірге қатерлі ісіктің асқынған түріне ота жасады. Жергілікті мамандардың емдеу әдістерімен танысқан көрші ел делегациясы Шымкент қалалық онкологиялық орталығының жұмысына жоғары баға берді. Ал орталықта ауруды алдын алуға басымдық беріліп, құрал-жабдықтар жыл сайын соңғы үлгіде жаңартылып отырады. Санкт-Петербурдан келген жетекші мамандар қалалық онкологиялық орталығында бір күнде 4-1-дей ота жасады. Соның ең күрделісі 65 жастағы азаматқа жасалған операция. Ота 3 сағатқа созылды. Науқасқа бұған дейінде бір жыл бұрын ота жасалған дәрігерлер ол кезде оң өкпенің қатерлі ісігін алып тастаған еді. Науқас бірнеше курс химиотерапия емін өткен. Одан кейін оң өкпенің ісігін алып тастау операциясы жасалған. Үлкен ауыр операция қатарына жатады. Операциядан кейін науқаста асқынсыз болған бронхиальный свич деген жиі кездесетін асқынсыз бар. Мұндай асқынсыздан кейін науқастың өмір сапасы әрине жақсы болмайды ондай үлкен операциялардан кейін. Әлемге әйгілі профессор атақты Левченко Евгений Владимирович шақырып отырмыз. Себебі бұл кісі осы бағытта тәжірибесі ең мол әлемдегі ғалымдардың біріне жатады. Бірнеше жүздеген мұндай операция жасаған. Жасап отқан шеберлік сабағының мақсаты біздің дәрігерлердің шеберлігін арттыру. Мұндай жаңа бұрын соңды біздің тек қана қаламыз емес, республика деңгейінде жасалынбайтын осындай күрделі операцияларды біздің тәжірибеге енгізу. Онкологиялық дертке шалдыққан науқастарды емдеудің үш тәсілі бар. Дәрілік, сәулелік химиотерапия және хирургиялық операция. Бұған дейін шымкенттік онкологтар Түркия, Өзбекстан, Ресей дәрігерлерімен бірге 8 мәрте шеберлік сағаттарын өткізіпті. Ота үстелінде жатқан азаматшаның жасы 57 жаста. Дәрігерлердің айтуынша оның 2-1-дей аналық безінде осыдан 6 ай бұрын қатерлі ісік пайда болған. Асқынулар өте тез дамыған, қазір бірінші, екінші, үшінші блокта 3-1-дей отаны 1-дей жасап жатыр. Бұл шетелдік ғалымдар мен профессорлардың осында келіп шеберлік сыныптарын өткізуді тиімді пайдаланудың бір әдісі болмақ. Айта кетейік, бұған дейінде түрік елінің онколог мамандары осы шымкенттік дәрігерлерге шеберлік сыныптарын өткен болатын. Ресейлік хирург Евгений Левченконың онкологиядағы тәжірибесі мол. Тыңғылықты еңбегінің арқасында бүгінде оны әлем таниды. Бүгін ол шымкенттік әріптестерінің біліктілігіне көз жеткізді. Қос тараптың емдеу әдісі бір, тек ота жасау барысындағы тәсілде өзгешелік бар көрінеді. Қазір 65 жастағы азаматтың өкпесіне тиімді тәсілмен ота жасалды. Науқас бір жыл бойы ем қабылдаған. Обырдың күрделі сатысы болғандықтан ота күрделі болды. Біраз қиындықтар болды әрине, бірақ соған қарамастан біз операцияны сәтті орындап шықтық. Менің ойымша науқас аяқтан нық тұрып кетеді. Ал Шымкент қаласы онкологиялық орталығы дәрігерлерінің профилактикалық жұмыстарды жүйелеуде ғана емес, күрделі оталарды іске асыру да тәжірибесі мол екеніне көз жеткіздік. Бұл ретте шымкенттік әріптестерден үйренеріміз мол. Алдағы уақытта біздің мамандар мен жергілікті дәрігерлер күрделі оталарда бірлесе жасап, онкологиялық ауруларда емдеудегі заманауи әдістерді бірге меңгеретін болады. Айту керек, бұған дейін жергілікті хирургтар Санкт-Петербордағы онкологиялық орталықта болып тәжірибе шыңдап қайтқан болатын. Отандық хирургтар бұл тәжірибе техниканы жақсартып, дәрігерлердің жаңалықты игеруге деген құлшынысын арттыратынына сенімді. Операциялық үстел басында ресейлік хирургтар радиологиялық емдеу тәсілінде үйретті. Гүлсінат Қалмырза, Ағза, Рулан Рүстемов, Тағайбек Еркебұлан, жаңалықтар.